Қайырлы кеш, эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Аяулым Жолмұханова. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша шолу жасасақ. Сүтті фермалар мал шаруашылығының болашағы. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінің алаңында саланы одан әрі дамыту мүмкіндіктері талқыланды. Өңірде газ тапшылығы жоқ. Тұрғын үйлерді газбен жабдықтаушы ұйымдар электрондық сауда-саттық арқылы қосымша көлемді сатып алды. Петропавлда су құбыры желілері нысандарын жөндеу жалғасып жатыр. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл бұл мақсатқа 362 миллион 700 мың теңге жұмсамақ. Мемлекет басшысы әлем елдерін суды тиімді пайдалануға шақырды. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік жүйелері жөніндегі саммитінде сөз сөйлеген Қасым Жомарт Тоқаев азық-түлік нарығындағы қауіп-қатерлер жайлы айтты. Еліміз бидай мен ұн өндіруші ірі мемлекеттердің ондығына кіреді. Жылына 7 миллион тоннаға дейін бидай экспорттап отыр. Дегенмен азық-түлік жүйесі экономикалық, әлеуметтік және экологиялық тұрғыдан тұрақты болуы тиіс. Осы орайда Қазақстанның егін шаруашылығы қауіп-қатері бар аймақта орналасқанын жеткізді. Су шаруашылығының жартысына жуығы көрші елдерден ағып келетін суға тәуелді. Сол үшін мемлекет басшысы тіршілік нәрін тиімді пайдалануға шақырды. Сондай-ақ Қазақстан азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымын құруға бастамашы болғанын атап өтті. Қазір аталған ұйымның құрамында 36 ел бар. Оның аясында жыл сайын мұқтаж елдерге, оның ішінде ауған халқына бидай мен ұн жеткізу сияқты қайтарымсыз гуманитарлық көмек көрсетіліп келеді. Енді осы бірлестік аясында мемлекеттер арасындағы көлік және логистика салаларын ілгерілету керек, деді президент. Біріккен ұлттар ұйымының азықтылык және ауыл шаруашылығы ұйымы жаһандық азықтылык қауіпсіздігін қамтамасыз ету және оны қолдау мақсатында тұрақты экожүйе қалыптастыру үшін барынша белсенді жұмыс істеу қажет. Саммит аштықты жою, азықтылык қауіпсіздігін қамтамасыз ету және оны жақсарту, тұрақты ауыл шаруашылығының дамуына ықпал ету сияқты орнықты дамудың екінші негізгі мақсатына қол жеткізуге мүмкіндік беретініне сенімдімін. Бүгін мемлекет басшысы Тәжікстан мәжілісінің төрағасы Рустами Эмомалиді қабылдады. Кездесуде Қазақстан президенті қазақ-тәжік ынтымақтастығының оң қарқынын атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев өзінің Тәжікстанға ресми сапарының қорытындылары бойынша қол жеткізілген келісімдер екі жақты байланысты кешенді түрде нығайтудың басты бағдары болатынын айтты. Қазір екі ел үкіметтері белсенді жұмыс істеп жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонға жүрек жарды сәлемін жолдап, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы мен Шанхай ынтымақтастық ұйымының жуырда Душанбеде өткен саммиттерін сапалы ұйымдастырған үшін шынайы алғысын білдірді. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин, Тәжікстан Оли мәжілісі Мили мәжілісінің төрағасы Рустам Эмомалимен кездесті. Мәжіліс спикері Қазақстанға ресми сапармен келген әріптесімен парламентаралық ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Тәжікстан еліміздің Орталық Азиядағы маңызды серіктесі әрі сенімді одақтасы. Кездесуде Нұрлан Нығматулин палата депутаттарының заң шығару қызметі туралы айтты. Мемлекет басшысының бастамасымен Қазақстанда жүргізіліп жатқан саяси және экономикалық реформа формаларды заңнамалық қолдау жөндігі жұмыстарға тоқталды. Келіссөздер барысында ауған мәселелері тұрғысынан өңірлік және халықаралық қауіпсіздік мәселелеріне ерекше мән берілді. Сонымен қатар Ауғанстандағы берік бейбітшілікті қалпына келтірудің және гуманитарлық дағдарысқа жол бермеудің маңыздылығы туралы айтылды. Областың ауыл шаруашылығы саласының әлеуеті зор. Өңір халықты жоғары сапалы, экологиялық, таза азық-түлікпен қамтамасыз етуде үздіктерін қатарында. Кәсіпкерлер бүгінде өсімдік шаруашылығымен қатар мал шаруашылығын да қолға алып, дамытып жатыр. Орталық коммуникациялар қызметінің алаңында областың мал шаруашылығын дамыту және заманауи сүт фермаларын салу мәселелері талқыланды. Арна тілшілері әзірлеген бейнесюжетке назар аударайық. 432 мың ірі қара, 460 мың қой мен ешкі, 146 мың жылқы, 222 мың шошқа және 5 миллионға жуық құс. Мұның барлығы бүгінгі таңда біздің өнірімізде бар. Көрсеткіштер өте жақсы, бірақ алда іске асыратын жоспарлар көп екенін атап өтті Марат Тасмағанбетов. Ал шаруашылығы тауарын өндірушілер қазіргі таңда заманауи сүт кешендерін көптеп салып жатыр. Егер өсімдік шаруашылығы маусымдық жұмыс болса, мал шаруашылығымен жыл бойы айналысуға болады. Сегодня в нашей области более
Бүгінгі күні облыста сүт өндірумен айналысатын 100-ден астам шаруашылық бар. Оның ішінде 21 заманауи сүт кешені. Оның 12-сі соңғы 3 жылда салынған. Бұған мемлекет басшысы және үкіметтің қолдауымен қабылданған Солтүстік Қазақстан облысын дамытудың кешенді жоспары айтарлықтай ықпал етуде. Біз өнімділігі жоғары заманауи цифрлық сүт фермаларына басымдық бердік. Кешенді жоспар аясында 2025 жылға дейін тағы 52 ферма салу жоспарланған. Біз өнім көлемін 1 миллион тоннаға дейін жеткізу міндетін қойып отырмыз. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің бір бөлігі оның үстіне бұл кәсіпті таяуда ғана қолға алғандар жаңашылдықтан қорқып, заманауи кешендер салудан қашықтайды. Өңірдің бетке ұстар шаруашылықтары болса, фермаларды салуға қарсы емес. Оның үстіне үкімет тарапынан аталмыш саланы дамытуға демеу қаржымен жеңілдетілген несиелер беріліп жатыр. Бұл өз кезегінде кәсіпкерлерге жаңа жабдық пен асыл тұқымды мал сатып алуға үлкен көмек. За многие годы работы в сельском хозяйстве я пришел к твердому убеждению, что мал шаруашылығымен ондаған жыл бойы айналысып келемін. Сол себепті осы уақыт аралығында бұл саланың ауылдық ажырамас бөлігі екеніне көзім әбден жетті. Әрине, жұмыс ауыр. Жетістікке қол жеткізу үшін аянбай еңбектену қажет. Сол себепті егерде алға қойған мақсат пен оған жету жоспары дұрыс болса, нәтижесі де керемет болмақ. Если говорить о строительстве фермы. Егер құрылыс туралы айтатын болса, бұл инвестициялық субсидиялардың 25%, яғни шығындардың 25% мемлекет өзіне алады. Асыл тұқымды мал сатып алу бойынша бір бас үшін 400 мың, егер бұл отандық болса, онда 200 мың теңге демеу қаржы беріледі. Жем шөп өндіруге де субсидиялар бар. Мал шаруашылығын дамытуда басымдықты өнімділігі жоғары асыл тұқымды малға берген жөн. Пандемия кезінде де фермерлер ірі қара малды шетелден әкелуге мүмкіндік алды. Биыл Европа мен Ресейден сүт және ет бағытындағы 10 мыңға жуық бас әкелу жоспарланған. Уже начато строительство 16 таких молочно-товарных комплексов. Биыл 16 кешеннің құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін жалпы саны 5000 басқа арналған 10 сүт фермасы іске қосылады. Олар жобалық қуатқа шыққан кезде қосымша 25 мың тоннадан астам сүт өндіреді. Мемлекет басшысы баса назар аударған маңызды мәселелердің бірі елді негізгі азық-түлікпен толық қамтамасыз ету. Солтүстік Қазақстан ұлттық азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету орталықтарының бірі. Агроөнеркәсіптік кешен саласындағы жол картасын іске асыру аясында 2025 жылға дейін 185 миллиард теңгеге 100-ден астам жобаны қосу жоспарланған. Мал шаруашылығын дамыту үшін алдағы жылдары біздің өңірде 52 сүт фермасы, 12 бордақылау алаңы мен репродуктор, 7 қой фермасы пайда болады және 2 бройлер құс фабрикасының құрылысы жоспарланған. Майгүл Сейілбек, Илья Кудряков, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі. Өңірдегі коронавирусқа қатысты жағдайға тоқталсақ, өткен тәулікте облыста коронавирус инфекциясын жұқтырудың 71 жағдайы тіркелді. Жалпы облыс бойынша осы күнге дейін 24113 тұрғын коронавирус жұқтырған, 48 науқастың жағдайы ауыр. Соңғы тәулікте тағы бір адам COVID-19-дан көз жұмды. Коронавирус басталғалы жалпы 197 жерлесіміз вирустан қайтыс болды. Жұқпалы аурулар ауруханасы 44%-ға жүктелген. Бұл жерде 525 адам ем алып жатыр. Айта кеткен жөн, коронавирусқа қарсы екпенің бірінші компонентін алғандардың саны 239314 адамға жетті. Ал толық вакцинация курсынан 215857 адам өтті. Биыл Петропавлды абаттандыруға, қиыршық тас төсеуге және аулаларды ретке келтіруге облыстық бюджеттен қосымша 542 миллион теңге бөлінді. Бұл туралы Петропавл қалалық қоғамдық кеңестің отырысында экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімі басшысының міндетін атқарушы Медет Мұқышев баяндады. 542 миллион теңгенің 73 миллионы су мен жабдықтау және су бұру жұмыстарын, кәріздік ағынды суларды тазарту жұмыстарына бағытталмақ. Аула ішіндегі жолдарды орташа жөндеуге 223 миллион теңге бөлінеді. Жұмыстар қаланың бірқатар шағын аудандарында атқарылады. Работы по обеспечению санитарии города. Қиыршық тас төсеу жұмыстарына 123 миллион теңге бөлінді. Бұл жұмыстар Романтик, Ақтілек, Орман шағын ауданында орналасқан Жайсан көшесі, Солнечный елді мекенінің және жұмысшы кентіндегі Михеев және Кизатов көшелерінде жүргізіледі. 2021 жылға арналған бюджетте бұл мақсатқа 1 миллиард 334 миллион теңге қарастырылған. 6000 текше метр кәріздік ағынды суларды тазарту жоспарланған. Оған биылғы бюджетте 743 миллион теңге бөлінді. Биыл Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі инвестициялық бағдарлама бойынша жоспары 372 миллион теңгені құрады. Бүгінгі таңда оның 362,7 миллион теңгесі игеріліп, жұмыстың 97% орындалған. Су құбыры желілеріне 128,2 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүргізілді. Бүгін табиғи монополияларды реттеу комитетінің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірге су құбыры желілері, кәріз тазалау құрылымдары нысандарына баспасөз турын ұйымдастырды.
Петропавлда кәріз желілерінің жалпы тозуы 59%-ды, су құбыры желілерінің тозуы 62%-ды құрайды. Сол себепті кәсіпорын ескі құбырларды жаңаға ауыстыру жұмыстарына қызу кіріскен. Биыл жалпы ұзындығы 2,5 шақырымға созылған кәріз желілерін күрделі жөндеуден өткізуге 99 миллион теңге жұмсалған. Айталық, қазір мамандар Чайковский көшесіндегі кәріз коллекторын қайта құруды жүзеге асырып жатыр. Бұл коллектор 1995 жылы салынған, 26 жылда тозығы жеткен. В аварийном состоянии нами была проведена работа по... Құбыр апатты жағдайда тұр. Кез келген уақытта істен шығуы мүмкін. Біз бұл учаскеге алдын ала зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Сондықтан дереу қайта жаңарту керек. Кеншебаев көшесіндегі су құбыры да жаңасына ауыстырылып жатыр. Бұл су құбыры 40 жылдан астам уақыт пайдаланылған апатты жағдайда. Сондықтан болат құбыры қазіргі полиэтилен құбырына ауыстырылуда. Бұл құбырлардың төзімділігі 50 жылға жетеді. Мамандар құбырды жердің астына көлденең бұрғылау әдісімен орнатады. Бұл әдіс жердің үстіңгі қабатын бұзбайды. Протянули 270 метров. Қазіргі уақытта біз бұл жерден ұзындығы 270 метрге созылған су құбырын өткіздік. Жалпы ұзындығы 950 метр. Бүгін тағы 150 метрге өткізуге дайындалып жатырмыз. Қазір көлденең бұрғылау жұмыстары жүргізіледі. Құбырлар ескірген. 1970 жылдардан бері қолданыста, 40 жылдан бері ауыстырылмаған. Апаттық жағдай тудырмасы үшін шұғыл ауыстыру қажет. Сондай-ақ Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл хлорелла балдырының көмегімен ағынды суларды тазарта бастады. Биыл тазарту жұмыстарына 23 миллион теңге қаржы жұмсалған. Олым Жолмұқанова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Облыс ай сайын 5800 тонна көгілдір отын тұтынады. Бүгінде қорда 1000 тонна бар. Газбен жабдықтау ұйымдары оны өндіруші зауыттан сатып алады. Газдың қосымша көлемін алу үшін электрондық сауда саттыққа қатысады. Қазіргі уақытта газбен қамтитын ұйымдардың кейбірі ғана көгілдір отынның қосымша көлеміне қол жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, жақында энергетика министрлігі жаңа жүйен әзірледі. Оның аясында газдың 40% өндіруші зауыттардан белгіленген баға бойынша, ал 60% электрондық сауда саттық арқылы бөлінеді. На сегодняшний день в области так такого дефицита газа не наблюдается. Бүгінгі күні облыста газ тапшылығы байқалмайды. Газбен жабдықтау ұйымдарында қажетті көлем бар. Бүгін облыс әкімдігі энергетика министрлігіне қосымша көлем беру туралы хат жолдады. Министрлік жедел әрекет етіп, бізге қосымша 1500 тонна газ бөлді. Петропавл тұрғыны өзінің Audi 100 көлігінің ұрланғаны туралы арызбен полицияға жүгінген. Патрульдер мен бейне бақылау операторлары бірден көлікті іздеуге бағытталды. Жедел қызметкерлер бейне бақылау камераларының жазбаларын тексеріп, ер адамның көлікті өзі тоқтаған дәмхана жанында ұмытып кеткендігі анықталды. Осыған ұқсас жағдай биыл Петропавлдағы сауда орталықтарының бірінің жанында болды. Дүкеннен шыққан ер адам көлігін қойған жерін ұмытып, көлігім ұрланды деп арыз жазған. Тағы бірде әйел полицияға хабарласып, көлігінің ұрланғанын хабарлаған. Оның туысы көлікті басқа жерге қойып, үй иесіне бұл туралы хабарлауды ұмытып кеткен. Жалпы солтүстік Қазақстанда автокөліктерді заңсыз иемдену жағдайларының көпшілігі алкогольдік ішімдік ішу салдарынан болады дейді криминалдық полиция басқармасының бастығы Марат Жұмалиев. Жыл басынан бері облыста автокөлікті заңсыз иемдену фактілері бойынша 49 шағым тіркелді. Оның ішінде екеуі қазіргі уақытта ашылған жоқ. 33-і өндіріспен аяқталды. Қалғандары бойынша тергеу әрекеттері жүргізілуде. Әр тұрғында учаскелік полиция инспекторының нөмірі болу керек. Учаске жедел алдын алу іс-шарасы аясында облыс полицейлері үй-үйді аралап, пәтер тұрғындармен кездеседі. Ай басталғалы учаскелік полиция инспекторлары 35 мыңға жуық баспананы аралады. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің материалына назар аударайық. Полицияға уақытылы жүгіну қылмыстың алдын алуға және көптеген мәселелерді жедел шешуге көмектеседі. Отбасылық жанжалдан, маскүнемдіктен зардап шеккендердің бәрі бірдей құқық қорғау органдарының көмегіне жүгіне бермейді. Бұл өз кезегінде үйдегі зорлық-зомбылықты өршіте түседі. Мұнымен күресу үшін учаскелік инспекторға хабарласқан жөн. Вы когда алкоголь не употребляете, у вас все идеально. Никто не жалуется на вас. КСК не жалуется, соседи не звонят. Алкоголь не употребляйте, и все у вас будет. Соңғы кезде белен алған интернет алаяқтықтың алдын алу үшін учаскелік полиция инспекторлары түсіндіру жұмыстарында қатар жүргізеді. Бұл қазір қылмыстың ең көп тараған түрлерінің бірі. Осыған орай учаскелік инспекторлар адамдарға жадынама таратады. Также идет профилактика по мошенническим преступлениям. Возьмите, пожалуйста, почитайте.
Құқық қорғау органдарының өкілдері әр тұрғынмен кездесуге мүдделі. Өйткені олар өзінің учаскелік полиция инспекторын білуі керек. Данное мероприятие направлено на профилактику преступлений и правонарушений. Бұл шара қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алуға, сондай-ақ тұрғындардың учаскелік полиция инспекторымен танысуға бағытталған. Подъездерге учаскелік полиция инспекторының деректері, сондай-ақ оның байланыс телефондары көрсетілген ақпараттар парақтар жапсырған. Бүгінгі күнге дейін полицейлер Петропавлда 35 мыңға жуық пәтерді аралап шықты. Бірінші 42-тен басталған учаске жедел алдын алу іс-шарасы 90 айына дейін жалғасады. Майгүл Сейілбек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай. Эфирде амандықта жүздескенше.